Армысыз тағы да қазақ елі. Біз Талдықорған қаласындамыз. Қаңтар айында болған қандықол Назарбаевтың халық жауының ескерткіші тұрған алан екен. Осы арада біраз қандастарымыз зардап шегіп, міне осы құлаған Назарбаевтың ескерткішінің орнына бұлт көсемі халық алашты құрған Әлихан Бөкейхан ағамыздың атамыздың ескерткішін қоюды талап етуіміз керек. Мүлдем мынаның бәрін жойып тастау керек. Халыққа керегі жоқ, бұл Назарбаев халықтың жауы. Осы арада тұрған екен, бұл ескерткіш осы арадан құлатылған. Бұл халықтың жауының ескерткішінің орнын Әлихан Бөкейхан ұлт көсемі алашты құрған Семей қаласында. Сол атамыздың ескерткішін осы араға Назарбаевты жеңгеніміздің дәлелі ретінде құруымыз керек деген өзіміздің ұсынысымыз бар. Қолдайтын ағайындар. Талдықорған қаласында осы аланда болған қандығыс оқиғадан қаншама қазақтың балалары зардап шегіп жатыр. Бұл тірі адамға мүсін қойған ол дұрыс емес. Адам халыққа қастерлі сыйламды болатын болса, ол өлгеннен кейін халық өзі ескеріп, ескерткішін қоя жатар. Қазіргі таңда тірі адамға ескерткіш қою өте жат дүние бізге. Халықтың ашуымен Назарбаев деген жазуды қармен атып қалап отыр. Талдықорған қаласы зардап шеккен ағайындардың туған туысқандары барыңыздар, және прокурордың өзі айтты. Маған келіңдер деді. Соған барыңыздар, арыз жазыңыздар, туған туысқандарыңызды зынданнан шығарып алуға іс-әрекеттеріңізді тоқтамай жасаңыздар. Ешкімнен қорқудың қажеті жоқ. Бір Алладан қорқыңыздар. Сіздер қорыққан сайын сіздердің туған туысқандарыңыз сұрауы болмағандықтан оларды жібермеуі де мүмкін. Сол себептен іздеңіздер, барыңыздар, жазыңыздар, талап етіңіздер. Бос қарап жатсақ ешкім істеп бермейді, басқа ұлттың адамдар істеп бермейді оны бізге. Қазақтың қамын қазақ қана ойлайды. Қазақтың жері қазаққа ғана керек. Сол себепті бәріңізге айтатыным, келіңіздер, талап етіңіздер, жазыңыздар. Талаптарыңыз орындалмаса жұмыстарының кетулерін талап етеміз. Назарбаевтың соттауын талап етеміз, ең бастысы.